Геннадий Головкиннің қолбағы 8 миллион теңгеге сатылды. Ал жас жүзгіш Баландидің футболқысы 1 миллион 450 мыңға бағаланыпты. Шыл сайын өткізілетін Чарити Турде Бурабай қайырымдылық веложары саясында өткен аукционға ел жақсылары осылайша сырқат балаларға 50 миллион теңге жинап берді. Сондай-ақ Болат Өтемұратовтың асыл мирас қоры мен Риксис Боровое қонақ үйі қолдауымен өткен шара бел рекордты көрсеткішті қатысушы жинаған. Жайлы креслоны велосипедке, қымбат костюм шалбарды спорт киіміне ауыстырған шенеунік. Саясаткер мен бизнесмендер Бурабайда. Барлығы қобалжулы. Әрине, Александр Винокуров бастаған нағыз шабандоздармен 30 шақырым деңсеру ешкімге оңай тимес. Бірақ Арсанбек Мұхамедиұлы спортшылардан қалмаймын дейді. Болат Өтемұратовтың асыл мирас қоры Риксис Боровое қонақ үйі қолдауымен өтетін веложарысқа министр жылда келеді. Сондықтан қашықтықты еңсеру аса қиын болмапты. Ал бірінші рет екі аяқ тарбаға отырып, жұртпен жарысқан Илья Ильин құлап талған. Әзірге килограмдарды емес, километрлерді бағындырып жүрген Илья Ильинге велосипедті Винокуровтың өзі берген екен. Сашка мне в 12-м подарил, такой у меня тяжелоатлетический вес еще, 105 килограмм в любом случае. Успел один раз упасть даже немножко, ну не сильно. Передний тонус нажал, он меня выбросил. Бурабайға Илин, Серік Сапиев, спетті тәжірбелі спортшылармен бірге Рио жүлдегерлері де келіпті. Айтпақшы аукционда жүзуден алтын алған Дмитрий Баландиннің футболкасы 1 миллион 450 мың теңгеге өтсе, ең қымбаты Геннадий Головкиннің қолғабы болған 8 миллион. 8 миллионов и 3 продана! Серік Сапиевтің қолғабы 1 миллион 950 мыңға бағаланған, ал ең қымбат топтама бүлдіршіндердің қолымен салынған 3 сурет 11 миллионға сатылды. Қайырымдылық шарасы өткен 3 жылда 200 миллион теңге жинай алдық. Қаржы балаларды емдеу мекемелері мен перинаталды орталықтарды жөндеуге техникамен жабдықтауға жұмсалды. Қазір Даун синдромы бар сырқат балаларға көп көңіл бөліп жүрміз. Бұл жолы ұйымдастырушылар 100 миллион теңгеге жуық жинаған. Қаржының жартысы Ақмола облыстық балалар емханасын жөндеуге жұмсалса, қалғаны Қызылорда облысы Арал ауданындағы орталық ауруханаға беріледі. Әлия Шым, Бауыржан Нарымбетов, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Ақмола облысы.